Облыс әкімі Ғали Есқалиевтің бастамасымен қолға алынған «Менің аулам, менің бағым» жобасына қатысушыларға қайтарымсыз грант қаражаты аударылды. Мемлекет тарапынан жеке ісін жүргізуге қолдау қаржы иленген тұрғындар бау-бақшаға қажетті құрал-жабдықтар мен көшеттерді сатып алуда. Аталған жобаның өңірде жүзеге асырылу барысы туралы әріптесі Майожан Кереева айтып береді. Жупар Жүлекенова Байтерек ауданының тұрғыны, бұрын ұстаздық қызмет еткен. Карантин кезінде денің саулығын екінші жағынан еркін тыныстауға мүмкіндік болсын деген ниетпен отбасымен Түрекен ауылына көшіпті. Биылдан бастап ауласындағы 15 сотық жерге бау-бақша отырғызбақ. Кейіпкеріміз бұл бизнесті бала-шағаны еңбекке баулудың оңтайлы тәсілі ретінде де қарастырады. Жаңа жерге теректер отырғызу мақсатында осындай проектке қатысқаным маған өзіме өте жеңіл болды. Неге десеңіз, енді өз ақшама сатып алмай, грант ақшасымен проектке де қатысып, және өзіме де өз балдарыма енді екен таза, экологиялық таза өнімдерін алу үшін осындай бір маған үлкен көмек көрсетіп атыр. Жоба аясында грант еленген жандарға тиесілі қаражат аударылғалы бері жұмыс қызды. Ауласында бау-бақша баптайтындар қажетті құрал-жабдықтар мен тыңайтқыштарды көшеттерді сатып алуға кірісті. Осы орайда жоба кураторы Қайрат Кәрімовтың тынымбағында да тынымсыз еңбек басталды. Кәсіби бағбан ісін жаңа бастағандарға WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы арнайы чат ашыпты. Сол жерде ақыл кеңесін айтып, өзара тәжірибе алмаспақ ниетте. Оған қоса көшетті отырғызудан бастап, оның күтімі мен өнім алғанға дейінгі кезеңді толық түсіндіретін арнайы бейне нұсқаулық дайындауда. Қазір деген енді бірінші мақсатымыз бірінші дұрыстатына дұрыстап қарап қай жерден егетін сосын сол жерден сайларын қазып егетін заттарын соның деген дұрыстап деген мана тыңайтқыштарды мына органический удобрениенің бәрін деген араластырып соны көміп соны әзірлеп қою керек. Ол деген өте бір важный жұмыс. Сосын содан кейін енді апрельдің 20-сынан кейін нені егуді жоспарлап отырмыз. Бау-бақша ісін қолға алушылар негізінен алма, өрік, қара өрік, таңқурай көшеттерін отырғызбақ. Оларға еңбек мемлекеттік бағдарламасының аясында 583.400 теңге қайтарымсыз грант беріледі. Қазіргі таңда облыс бойынша 52 тұрғын осы мүмкіндікті пайдаланып, жеке ісін бастап отыр. Жалпы саны 14 миллион теңгеден астам қаражат бағытталып, 5000-ға жуық көшет отырғызылмақ. Сондай-ақ бау-бақша өсіруге ниетті әлеуметтік нысандардың да қатары мол. Облысымызда 396 әлеуметтік нысанды нысанға осы бау-бақша отырғызуды жоспарлап отырмыз. Оның ішінде білім саласын ұйымдары, спорт саласы, мәдениет саласы және де осы өзіміздің облыстағы 12 әлеуметтік қызмет көрсететін орталықтардың алаларында бау-бақша отырғызуды жоспарлап отырмыз. Атап өтерлігі әлеуметтік нысандардың ауласына отырғызылатын көшеттерге қаражат жоба аясында үнемделген қаржыдан немесе демеушілердің көмегі арқылы қарастырылады. Сонымен қатар облыстың 1200-ден астам тұрғыны мемлекеттік қолдаусыз өз бастамасымен бау-бақша өсіруге ниеттеніп отыр. Аяужан Кереева, Рүстем Ишжанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.